Ебола безгегінен қаза тапқандар саны 2100-ден асты. Бұл турал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы хабарлайды. Құрбандардың көбі Либерия, Гвинея мен Сьерра-Леоне тұрғындары. Ал вирус жұқтырғандар саны 4000-ға жуықтады. Мамандардың айтуынша, дертке шалдыққандардың 50% ажал құшады. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун қазіргі уақытта Ебола безгегімен күресуге мамандар тапшы екендігін хабарлайды. Сонымен қатар, қара құрлықты шарпыған дерттің салдарынан азық-түлік жетіспеушілігі байқалуда.